Қазақстан облысы Катонқарағай ауданы Барлық орта мектебі 11 сынып оқушысы Алпысбаева Аяулым. Абай Құнанбайұлы «Күз». Сұр бұл түсі суық қаптайды аспан, күз болып дыңқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тоңғаныма, тойғаныма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан, жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес балашылай, қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш құрай. Біреу малма сапсиды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім, енесіне ертіп шуда жібін, жас қатындар жыртылған жамайды үйін. Қас тырна қатарланып қайтса бермен, астында ақ шымшы жүр ол бір керуен. Қай ауылды көрсең де жабырқаңқы, күлкі ойын көрінбейді сел серуен. Кемпір шал құржан қағып бала бүрсен, көңілсіз қара суық қырда жүрсең, кемік сүйек сорпа су тимеген соң, үйде ит жоқ тышқан аулап қайда көрсең. Күзеу тозған оты жоқ елдің маңы, тұман бола жел соқса шаң тозаны, от жақпаған үйінің сұры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы.